Сәлеметсіздер ме, біздің кішкентай бүлдіршіндер! «Кітаппен бірге өсеміз» айдарында кітапхана қорына жаңадан келіп түскен жаңа кітаппен танысыңыздар: «Туған күн бәліші». Туған күн жылына бір-ақ рет болады деп кім айтты? Мәселен, Финдус атты мысық оны жылына үш рет тойлайды. Ал оның қожайыны Петсон қарт сол күні оған арнап туған күн бәлішін пісіреді. Міне, бүгін Финдустың туған күні. Петсон қария мен оның мысығы Финдус туралы кітаптар 40-тан астам тілге аударылып, тіпті мультфильмдер де түсірілді. Көңілді кейіпкерлері, тартымды сюжеті және таңғажайып иллюстрацияларының арқасында Свен Нордквисттің шығармалары қазіргі балалар әдебиетінің классикасына айналды.